Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін тағы да мен Топ Follow, яғни Инстаграмға накрутканы түсіретін боламыз. Ол бағдарламаны бірінші қалай тарту керек екенін көрсетейін. Кіреміз, Топ Follow деп іздейміз, официальный сайтына кіреміз. Android болса Android, iPhone болса iPhone тартамыз. Мінекей, тартылып бітейін деді. Тартылып біткен соң біз установка жасаймыз. Установка бітті, ашамыз бағдарламаны. Өзіңіздің пароль кодыңызды тересіз. Бағдарлама кіргесін сіздерге жаңағыдай мынандай монета керек болатын болады. Ол монетаны зарабатывать ету үшін мынандай монетаны зарабатывать ету үшін бірінші мұнда басасыз, старт дейміз. Мінекей, осылай зарабатывать етесіздер монетаны. Монетаны зарабатывать етіп болған соң сіздерге подписчик немесе лайк деген вкладкаға кіру керек болады. Мінекей, мынау менің Инстаграм аккаунтым 0x нижний пробел error деген. Өзіңіздің Инстаграм аккаунтыңызды тіркейсіз. Мына жерде қалай жүретінін айтайын. Мінекей, мысалы, 80 деп тұр, 80-ге 10 подписчик. 80-ге 10 подписчик емес, негізі әр подписчик 4 балдан түсетін болады. 4 балдан сіздерге керек болады. Мысалы, 4 балдан 5-ке көбейтсе 20, так, 80. 80-ге сіз 20 адамға подписаться етесіз және 10 подписчик өзіңізге аласыз. 40 адамға подписаться етсеңіз, 20 адамға өзіңізге аласыз. Бұл жерде ешқандай выгодно ештеңе жоқ. Мысалы, көп жинап жинап барып, не қылса, ол жақсы пайдаға түсемін деген ондай нәрсе жоқ бұл жерде. Мысалы, алатын болсақ, мен Инстаграмыма кіреміз қазір. Мінекей, мен қазір 100 подписчик жіберіп көрейін. А, жоқ, мінекей, 100 подписчикке менікі жетпейді әлі де. Мінекей, обновить етсін қазір. Мінекей, 11 минут алдын, 11 минут алдын, мінекей, сол 11 минут алдын мен істеген екенмін. Қазір аламыз, максимальный бізге 50 адам жіберуге болады екен. 50 адам, міне, кетті. Және де тағы да алсам болады екен. Мінекей, и так, бір, екі, үш көреміз, бір, екі, үш көреміз. Мінекей, уже секундтар кетіп жатыр. Мінекей, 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 бір секунд алдын қазір ғана подписаться етіп жатыр. Подписка кетіп жатыр, өзіңіз көргендей, өздеріңіз көргендей. Мінекей, подписка кетіп жатыр, кетіп жатыр, әлі тоқтаған жоқ, өзіңіз көрдіңіздер. Тағы да бір момент айта кетейін: күнделікті бонус алып отырсаңыздар болады. Мен алып қойдым уже. Мінекей, промокод деген жерге кіресіздер. Промокод деген жерге кіріп, F0E3 SB2C деп жазатын болсаңыздар, отправить деген басасыздар. Маған ол терілмейді. Сіздер жаңадан кіріп жатқан болсаңыздар, осы код тересіздер, сіздерге бонус код түседі. Сол бонусты алып отырасыздар немесе free coins деп жазсаңыздар, кейде кейде сіздерге бонустар беріліп отырады, достар. Иә, достар, осылай сіз өздеріңізге подписчик жинасаңыздар болады. Сіздерге айта кетейін, естеріңізге салып, фейк аккаунтпен кірсеңіздер дұрыс болады, өйткені өзіңіздің аккаунтыңызды сіздерді блокировать етіп тастауы мүмкін Инстаграм алгоритмдері. Бірақ бұл жерде көп қыла бермейді ондай блокқа. Бірақ сонда да өздеріңіз фейк аккаунт тіркеп, өзіңіздің атыңызға подписчик жіберіңіз да. Барлық ссылкалар астында болады, менің реферальный кодым астында, соны обязательно теріңіздер. Каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий.